Қадір кеткен қазаққа мен алаштың тілімін. Қазақ қып бізді жаратқан, жаратқанның тілімін. Менің тілім тылсым тіл, түркі тілдің гүлімін. Арғысын айтып созбайын, 300-дің басын иіріп, бір ордаға жинаған. Жөңкіле шапқан жоңғарды, етектен алған башқұртпен, Алатау асқан қырғызды, еділден өткен қалмақты, ая көзге анталап, аяғын басқан шүршітті, тәубесіне келтіріп, ақ туын тіккен көкшеге, айбынды ханы қазақтың, Абылайдың тілімін. Хан екен деп қаймықпай, айбын басқан бетіне, әр сарбазға рух беріп, жырымен бата төгілткен бұхар жырау тілімін. Бөгеліп жаудан ықпаған, сескеніп сесті жаулары, жекпе-жекке шықпаған, қанжығалы ақшалы, қазақтың ұлы қолбасы Бөгенбайдың тілімін. Қаһары қатты дауылдан, Абылай айтқан дарабоз, Қаракерей хан батыр Қабанбайдың тілімін. Төбе би болған қазаққа Түркістанды билеген, бір қазақ емес сан өзбек, Қарлығаш би атаған Төле бидің тілімін. Қонтайшысы жоңғардың мысын басып көндірген, ормандай қалың орта жүз әулием деп иілген Қазыбектің тілімін. Асаудай тентек кіші жүз айтқанынан аспайтын, қара қылды қақ жарып, әділдікті ту еткен Әйтекенің тілімін. Бітімгер қазақтың сан алуан тілді меңгерген, Тархан болған қазақтан, Шақшақтан туған айбатты Жәнібектің тілімін. Шашақтың найза қолға алып, айдарын сүйген жоңғардан, айласын тауып асырған, Жетісуда жеңіспен жоңғардың құтын қашырған, Шапырашты Наурызбай, жас болса да бас болған, Албанның болған ұраны Райымбектің тілімін. Батыры да биеде, Керейден туған келісті, Шашақ Жәнібек ат қойған Қазыбектің жиені Жәнібектің тілімін. Ет құсы болған уақыттың алған беттен қайтпайтын, батыр баян бағылан Баһадүрдің тілімін. Орысқа салып ойранын, қайта құрған хандықты, қайсарлы қазақтың хан кененің тілімін. Рухы биік Исатай, қасындағы серігі, жалындаған жыршысы Махамбеттің тілімін. Абайдай ұлды тудырған, тілімен шайтан қудырған, шынжыр балақ шұбар төс Құнанбайдың тілімін. Бір Аллаға сыйынып, білімге жұртты шақырған, қазақтың тұңғыш ұстазы Ыбырайдың тілімін. Бітімі бөлек әулие, айтқан сөзі дуалы, тұнып тұрған шежіре мәшһүр Жүсіп тілімін. Арманы болған қазақтың, ордасын құрған Алаштың, Әлихан мен Ахмет, Міржақып пен Мұстафа, Мағжаны мен Әлімхан, айта берсем тұлға көп Алашымның тілімін. Озбырлыққа шыдамай, қазақтың қуып намысын, алаңға шыққан ұл қызды аяусыз қырып салдырған 16 желтоқсан еркіндікке ұмтылған боздақтардың тілімін. Тәуелсіз ел атанып, 30 жылда орны жоқ, тұғырына қонбаған, биліктен қадір болмаған, келімсектер семіріп, тілімді әбден қорлаған. Жерменде болған Шерханның, Қартайхан Мұқтар Шаханның жалындаған жырымын. Әділін айтар әбішпен, айтарын ашық айтатын Айтәлінің тілімін. Депутат болған бүгінде, арпа ішінде бір бидай, Қазыбек Иса тілімін. Бүгінгі күні еркек аз, ана тілін қорғаған. Қызда болса өр рухты, ораз құлдай шынарым, розадай тұмарым, аналардың тілімін. Ұлтынан безген өлара, тілі шұбар дүбара, тілсіздердің тілімін. Артық кетсем қазағым, айып етпе ұлыңды, мың тіріліп мың өлген бар қазақтың тілімін. Тілім бар жерде тірімін, тілім жоқ жерде өлімін. Жұмыстан келсең қалжырап, есі жұпар бұрқырап,
әкелеп шығар алдыңнан ұрпағыңның тілімін. Айтарын айттым ашынып, тобықтай сөздің түйіні, өлмейтін алаш тілімін. Мен алаштың тілімін. Авторы Қайрат Құматайұлы. Өлеңді оқыған мен Бақтыхан Дархан Еркебұланұлы.